Согласно введенным изменениям в правила визы и пребывания иммигрантов в Казахстан, иностранцы, пребывающие без визы, смогут находиться в нашей стране 30 дней. Но в течение 180 дней общий срок их пребывания не должен превышать 90 дней. Граждане стран Евразийского экономического союза, прибывшие в Казахстан, смогут пребывать аналогично не более 90 дней в течение 180 дней. В прежней редакции правила данный вопрос не был урегулированным, и иностранцы могли по истечении срока пребывания выехать за пределы Казахстана и вновь заехать, тем самым обновить сроки пребывания. Данное правило, ограничивающее пребывание в стране, не будет действовать для иностранцев, которые оформили в период своего пребывания разрешение на временное проживание или визу правила приведены в соответствии с действующей статьей 6 Закона о миграции населения. Согласно закону о правовых актах, действие нормативно-правового акта не распространяется на отношения, возникшие до введения его в действие. Таким образом, внесенные изменения в правила будут распространяться на иностранцев, въехавших в нашу страну с 27 января 2023 года. В случае установления при въезде в Казахстан факта превышения установленного и разрешенного срока пребывания пограничная служба ограничивает въезд в страну согласно статье 48 закона о миграции населения қазақстанға келушілердің елге келуі және болуы ережелеріне енгізілген өзгерістерге сәйкес визасыз жүрген шетелдіктер біздің елде 30 күн бола алады бірақ 180 күн яғни Алтай ішінде олардың жалпы болуы мерзімі 90 күннен аспауы керек қазақстанға келген еуразиялық экономикалық одаққа кіретін мемлекет азаматтарының елімізде болу мерзімі 180 күн ішінде 90 күннен аспайды қағиданың бұрынғы редакциясында бұл мәселе реттелмеген сол себепті олар болу мерзімі аяқталғаннан кейін қазақстаннан тыс жерлерге барып қайтып келеді де сол арқылы болу мерзімін жаңартып алатын еді елде болуды шектейтін бұл ережелер уақытша тұруға немесе виза алуға рұқсат алған шетелдіктер үшін қолданылмайды қағидалар халықтың көші қоны туралы заңның қолданыстағы алтыншы бабына сәйкес келтірілген құқықтық актілер туралы заңға сәйкес нормативтік құқықтық актінің күші ол қолданысқа енгізілгенге дейін туындаған қатынастарға қолданылмайды осылайша ережелерге енгізілген өзгерістер 2023 жылдың 27- қаңтарынан бастап біздің елге келген шетелдіктерге қатысты қолданылады қазақстанға кірген кезде белгіленген және рұқсат етілген болу мерзімінен асып кету фактісі анықталған жағдайда шекара қызметі халықтың көші қоны туралы заңының 48 сегізінші бабына сәйкес елге кіруді шектейді